Бүгінгі таңда қоғам үшін қайғы-қасіреті мол дерттердің бірі нашақорлық екені мәлім. Осы орайда 26 маусым халықаралық есірткіге қарсы күрес күні екенін еске саламыз. Осында айықпас дерттен арылу үшін елімізде есірткіге қарсы күрес қарқынды түрде жүргізіліп отыр. Бұл ұйымдастырылып отқан іс-шаралардың өзіндік мақсаты бар. Шаралардың ең бастапқы мақсаты бұл қоғамымызда психологиялық бір нені иммунитетті қалыптастыру. Бұл не деген сөз? Психологиялық иммунитет деген сөзіміз бұл адамдардың өзінің көзқарасын, адамдардан туған көзқарасты есірткіден туындауын өзгерту. Жастардың нашақорлыққа және де өзге де әлеуметтік кездесетін зиянды құбылыстардың алдын алу және салалы өмір сүру керектігін айқындайтын үлкен іс-шара. Қоғамымыздың тұрақтылығы мен мемлекетіміздің ұлттық қауіпсіздігіне қатер төндірген нашақорлық індетімен күрес күні қаламызда да аталып өтпек. Ертеңгі күні бірінші тұңғыш президентіміздің саябағында, филармония ауласында және де пионерлер сарайының алдында үлкен шаралар өткізеді. Бұл шараларда жастарды арасында үлкен конкурстар болады. Солар қызықты ойында жүргізіледі. Статистика бойынша облысымызда 2271 нашақор тіркелген, оның 149-ы әйел адам. Бүгінде олармен қарқынды түрде жұмыс жасалып жатыр. Десе де, есірткіге елірген есерсоқтар мен жаза басып жазмышқа байланған тағдырларды жаһанның жанайқайда құтқара алмай отыр. Жалпы көрсеткіштерге сүйенсек, бір нашақор 15 адамды нашақорлыққа итермелейді, дейді полиция полковнигі Қорған Ардимгенов. Сондықтан ғасыр дертіне қарсы күрес тоқтамақ емес. Биылдан бастап біздің өңірлік бағдарламамыз бар. Өңірлік бағдарлама дегеніміз үкіметтің 451-ші бұйрығымен осы облыс аумағында өңірлік бағдарлама қабылданады. Өңірлік бағдарламаға осы департамент және де басқа да органдар қызметкерлері, салалық органдар, үкімет емес ұйымдар, Нұр Отан партиясы қатысып жүргізілуде. Соған байланысты бізге осы ол деген қаражат бөлінді. Біз қаражаттан осылай футболка, жаңағыдай журналдар алып соны таратылады. Нашақорлық бар жерде есірткі бизнесінің қатарласа жүретіні белгілі. Жыл басталғалы облысымызда 9 килограмм есірткі тәркіленген, оның 1400 граммы героин, ал контрабандалық жолмен бір қылмыс әшкереленген. Аса әрі көлемдегі есірткі затын сақтаған үшін қылмыстық кодекстің 259-ші бабы 1-ші бөлімінің 1-ші тармағы бойынша, сондай-ақ қылмыстық кодекстің 250-ші бабы 4-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалады. Жылдың басынан 35 факты есірткі сату дерегі тіркелді. 35 факты. Оның ішінде 6 факт сату орнын жою. Яғни айтқанда, сату орнын жою деген сөздің түсінікті ғой, сатып отырған жерін жою. Бір факты бұл жаңағы отырып жаңағы сол притон дейді. И және бір факты контрабанда дерегі тіркелді. Контрабандамен сату жолын салыстырмалы түрде салыстырсаң, сату жолы өте көп. Есірткі қармағына бір іліндірген соң торға түскен балықтай қанша бұлқынғанымен қайтып құтылу екіталай кесел. Әсіресе, жастарды көктей орып жуадай солдыратын пәленің нақ өзі сол көкнар апиын наша тарту деп аталатын есірткі құмарлық. Алайда өткен жылы Ақтөбе облысы бойынша жастар арасында 3 факт кездессе, биылғы жылы ондай фактілер тіркелмеген. Есірткі мәртебесінің анағұрлым биікке көтеріліп кеткенінің соңғы 100 жылдық әрі пайымдауға, әрі мойындауға мәжбүр етті. Есірткі жеке адамның жаны мен тәнінің саулығына қауіп төндіретін химиялық дәрі-дәрмек болудан асып, енді көптеген мемлекеттердің ұлттық қауіпсіздігіне тұрақты түрде төнген әлеуметтік қоғамдық қатерге айналды. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қазір адамзат баласы нашақорлыққа қарсы күресті ашық жариялап отыр. Себебі нашақорлық індетінің адамзат баласына әкелетін кесапаты үлкен, зардабы өлшеусіз. Соңғы жылдары мемлекетімізде есірткіге қарсы заңнама барынша күшейді. Сондықтан құқық қорғау органдарының алдында есірткі бизнесі мен нашақорлыққа қарсы күрес аса маңызды міндет ретінде қойылған. Тарихы тамыр жайып, бүгіні бақыт құшағында отырған халықтардың сенімді келешегі дені сау, санасы таза ұрпаққа тікелей байланысты. Сондықтан, кемел келешекке нық басу үшін есірткісіз болашақты таңдаймыз. Әсел Бақберген қызы, Қанат Аспағанбетов, Арайлы таң.